Қытайдың солтүстік батысында толассыз жауған жауын соңы су тасқынына ұласып салдарынан 700-ден астам тұрғын зардап шекті. Күн күрт жылынып, қардың еруі жағдайды қиындатып жіберді. Зардап шеккен аймақтағы 500-ден астам үйге елеулі нұсқан келтіріліп, жолды су шайып кеткен. Табиғи апаттан мал шаруашылық саласы қатты зардап шегуде. Алдағы уақытқа арналған синоптиктердің болжамы да көңіл көншітер емес. Олар жуық арада аспан асты елінің солтүстік батысындағы жағдай жақсара қоймайды деп отыр.